Маңызды жаңалықтардан бастайық. Оңтүстік Корея елінің ақ халаттылары қаламыздағы медицина саласына қызығушылық танытып отыр. Осыған орай, екі жақты меморандум аясында конференция өтті. Онда алдағы уақытта дертіне шипа іздеген науқастар қомақты қаржы талап ететін ота үшін шетелдерге бармай-ақ өз аймағымыздағы медицина мекемелерінде іске асыра алады. Оңтүстік Корея Республикасы әлем бойынша дамыған елдердің тізімінде 8-ші орында. Денсаулық сақтау саласы бойынша да аталмыш мемлекет көш басындағылардың қатарында. Бұл жақтың тұрғындары 80 жасқа дейін өмір сүреді. Бұған себеп сапалы медицинаның дамуы. Бұл жетістікпен оған жету тәсілдері аталмыш конференция барысында айтылып талқыланды. Сегодня қазіргі таңда қаламызда медицина саласы алға басуда. Осыған қарамастан біз шетелмен, әсіресе Кореямен келісімге келуге бел будық. Себебі ол жақта медицина әлде қайда дамып кеткен, түрлі құрылғылармен жабдықталған. Сол себептен екі жақтың медицина қызметкерлері тәжірибемен алмасып қарағандылықтарға Корея медицинасындағы емдеу тәсілдерін ұсынсақ дейміз. Сондай-ақ жиын барысында Оңтүстік Кореяның медицина қызметкерлері отандық дәрігерлерге көрген білгендермен бөлісті. Ондағы мақсаттары қос жақты әріптестікті нығайту және келешекте медицина мамандары тәжірибе алмасып біліктілігін жетілдірмек. Сонымен қатар ынтымақтастық аясында клиникалар заманауи құрылғылармен жаңартылады, тіпті жаңа эндоскопиялық орталықта бой көтеруі мүмкін. Основная цель это... Шараны ұйымдастырудағы басты мақсат, біз кеншілер шахарындағы клиникаларға Корея еліндегі компаниялардың білікті мамандарын жіберіп, медицина саласындағы жоғары көрсеткіш көрсетуін қалаймыз. Сонымен қатар Қарағанды мемлекеттік университетімен де тығыз жұмыс жасауды да көздеп отырмыз. Конференция соңында қарағандылықтар Оңтүстік Корея еліне мемлекеттік жеке меншік әріптестік болуға ұсыныс жасады. Одан кейін шетелдік қонақтарымыз қаламыздағы медицина мекемелеріне барып жұмыстарымен танысты. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші, Қарағанды телеарнасы.